Araga 13 yıl salıp, Olimpiada alauı Beijing'e kayta oraldı. Osılayşa Kıtay Astanası jazgı jane kısqı oyındardı kabıldağan әлемдегі алғашқы қала атанбақ. Жергілікті билік пен тұрғындар бұл шараға тыңғылықты дайындалып жатыр. Қазірдің өзінде спорттық кешендер толықтай қолданысқа берілді. Санитарлық талаптар күшейтіліп, қаланың экологиясы жақсартылды. Тіпті олимпиадалық инфрақұрылымдар тек жасыл энергиямен қамтамасыз етілмек. Жеңімпазға берілетін гүлдің өзі жіппен тоқылады. 2008 жылғы жазғы олимпиада үшін салынған спорттық кешендер енді қысқы ойындарға да пайдаланылады. Осы мақсатта ұйымдастырушы тарап құрылыс саласында жаңа технология ойлап тауып, оны ойдағыдай жүзеге асырған. Көрші ел осы және өзге де ерекшеліктермен тарихта болмаған спорттық мереке жасаймыз деп отыр. Тағы бір ерекшелік. Олимпиадада спортшылар коронавирус жұқтырған жағдайда құрамалар жарыс жолынан шығарылмайды. Ауруханада немесе изоляторда оқшауланып тест тапсырады. Ал бұл додаға біздің құрамада қатысады. Ел намысын қорғайтын спортшылар әлі де іріктеліп жатыр. Ұлттық олимпиада комитеті нақты сан 17 қаңтардан кейін белгілі болатынын айтады. Шаңғы, биатлон, фристайл және шорт-трек сынды сайыстардағы саңлақтарымызға үміт артамыз. Кёрлинг шеберлері де жақсы нәтиже көрсетуі мүмкін. Өйткені биыл бұл спорт түріне басымдық берілді. Дайындықтары да жоғары бағаланды. Жалпы қысқа олимпиада ойындарына Қазақстан осымен 8-ші рет қатыспақ. Ұлттық құрамамыз 1994 жылдан бері 1 алтын, 3 күміс және 4 қола жүлде иеленіпті. Осы ойындар арқылы ел спортының тарихында Владимир Смирнов, Елена Хрусталева, Денис Теннің есімдері алтын әріппен жазылды.